Түркістан облысының көрікті аймағының бірі Кентау қаласы. Кентау қаласына қарасты бірнеше жергілікті округтік ауыл аймақтар мен Қаратау мемлекеттік табиғи қорығы бар. Ендеше бүгінгі фильмімізде алдымен сол қала маңындағы қазыналы өлкелермен танысып, Кенді аймақ, Кентау өңіріне келетін боламыз. Қаратау қазақ даласының көрікті аймағының бірі. Бұл жер Түркістан облысы бойынша арқарлар ең көп шоғырланған өлке болып саналады. Қаратаудың әр тасында таңба петроглифтер қалған. Көрікті аймақ мемлекеттің қорғауында. Табиғаты ерекше қорғалатын қорық табиғат сақшылары, яғни инспекторлардың көзінің қарашығындай сақтап, қорғап жүргенінің арқасында арқарлар саны жылдан жылға өсіп келеді. Сондықтан инспекторлар үшін бірінші мақсат бұл жердің фаунасы мен флорасының қорғап сақталуы аса маңызды. Қорықтың аумағы 34.300 гектар қазіргі уақытта. Енді қолай қаласа болашақта тағы да көлемін ұлғайтсақ па деген үкіметтің қаулысымен ұлғайтсақ па деген ойдамыз. Қазіргі таңда сол қорықтың өзі 34.300-ге ішіндегі жүрген арқарлардың саны басының көбейгеніне байланысты. Қазір жердің көлемі шамалы аздау болыңқырап тұр. Өйткені осы жерде жол шоғырланған арқарлар былай шығып, былай жайылым аздау болғаннан кейін төңіректегі мына оң жағымызда көршіміз Отырар лесхозының жеріне қарай шығады, мына шет жағында Астай ауылына қарай шығады. Ол жерлерде ешқандай қаралмайды, мына Астай жағында. Ол жақта ешқандай көбіл жер кәдімгі шаруашылықты қожалықтардың жерлері. Отырар лесхоз жағында да қаралады, бірақ лесхозының аты лесхоз. Қорықтай болып ешкім ол арқарды қараймайды. Сондықтан осы Отырар лесхоз жағынан біз 13 мың гектардай жер алсақ, бірінші айналымның жоғары жағынан төбенің үстімен таудың жота жағынан алсақ, арқарлардың санын көбеюіне ары қарай мүмкіндік болар еді. Қаратау қорығында түйетас, суалма, бес тоғай, қазан бұлақ, бес саз, келіншек тау, байылдыр, бас аяғы жеті айналым бар. Қорық негізінен үш бағытта жұмыс жасайды. Бірінші мақсаты қорғау, ал екіншісі ғылыми зерттеу жұмыстары болса, үшінші бағыты экотуризм. Тарихта Қарнақ қаласы Түркістан шаһарының қала болып, бой көтеруіне және қалыптасуына айрықша үлес қосқан. Себебі осы жерден шеберлер мен қолөнершілер көп шыққан. Қарнақ деп аталуының бірнеше нұсқалары бар. Біріншісі Қарнақтан қари көп шыққан, яғни қасиетті Құран кітапты жатқа білушілер. Екінші нұсқасында Қарнақ деген сөз орталық деген мағынаны білдіреді дейді. Ал үшіншісі Қарнақ Қаратаудың етегінде қар көп түсетін өңір болған. Міне тұрған экспонатларын барлығы осы Қарнақ ауылдың тапылған. Қарнақ ауылы өте шеберлікке ұста болған. Мынау енді көзе деп аталады, 19-шы ғасырларға тура келеді. Бұл мыстан, латундан жасалады, көріп тұрған болсаңыз да. Су тасуға арналған ідіс сол кезінде. Қаз барлығымыздың үйімізде мысалы шелектер болған, бұрындар осында суды алып тасыған. Мынау шамамен ішіне қанша литр су сияды? Бұның шамамен 10-12 литр су сияды. Мынауың астын көрсеңізде түбіні ромбик қысым. Себеп басына бас киімін қойып, басында үстігі ыңғайлы қылып істелген міне. Мынауларым сен қазандар деп аталады. Бұлардың барлығы керамикадан лайдың жасалған. Кезінде осылар қазіргі барлығымыздың үйіміздегідей темір қазандардың орындағы тамақ пісіруге арналған міне. Шаммат атамыз өте зиялы білімді адам болған. Шам Мұхаммед мешіт медресесі 1789 жылы іргетасы қаланып басталған. Қарнақ ауылында 25 мешіт,
6 медресе сол кезеңде халықты білімден сусындатқан. Asır bolgan şajıra tut, bugünkü künde de kum batıs tamanında kövür turgan yaprakları var. Bugünkü tanda kum batıs tamanda. Bu endi istariski nerede kum batıs degen söz Mekke'ye karagan tamanı deb aytıladı. Adamlar sonra aytadı. Şunu basıdın mı? Sonun için kum batıs tamanda bugünkü 1000 yıllık tarihi tuttun kövürgen ağaçları yaprakları barlığı malum. Bu bizim, bu şajıra tut, bizim tarihi ustunumuz. Ustutka biz halk, il bakıp oturup, bizim tarihimiz 2000 yıllık ekenliğini eskertip duramız. Шаңырағы Ашсай ауылы болып есептеледі. Себебі Ашсай ауылы арқылы Кентау қаласы бой көтерген. 1932 жылы Қорғасын Мырыш кен орнын игеруге байланысты Ашсай елді мекені құрылып, 10 мыңға дейін тұрғыны бар ауылда Ач полиметал зауыты жұмысын бастады. 1938 жылдан бастап кент болған. 1929 жылы Ашсай полиметал комбинаты ашылса, 1966 жылы Ашсай металлургия зауыты жұмыс істей бастады. Қыз-қыз қайнаған зауыттың жұмысы 1990 жылдардың ортасында шахталар мен зауыттар жабылады. Ашсайдың өз төңірегінде үлкен ол мынау 17-ші жылғы революцияға дейін патша ресейлік патшалық өмір кезінде Ашсайда ағылшындар келіп, сол жерде Тассарай деген жер бар, сол жерде ескі шахтаның құрылысын салып, каучук шығарған. Міне сондай кезеңдер болған, оның әлі белгісі тұр, шахтының аузы тұр. Оны үлкен буын ағалар білет, тарихта ол кітапта да жазылған. Ол жердің өзі бір керемет жер. Енді Ашсайда тарихи жерлер көп. Ал енді ол Ашсайдың бір қазіргі бүгін таңда сол біз өзі 17 жылғы революция болса, революцияны жасаған Владимир Ильич Ленин деген болған азамат бабамыз. Сол Лениннің атында ескерткіш Ашсайда бүгін таңға дейін тұр. Советтік кеңістік дәуірі өткеннен кейін бірталай елдерде оны алып тастады. Бірақ біздің сол Ашсайдың тұрғындары тарих қой, ол тарихта қалсын деп әлі ұстап, сол Лениннің ескерткіші мына мәдениет сарайының тұғырында алдында тұр. Сол жерде Ашсайдың ол орталық алаңы тұрған, сол жерге халық жиналатын тұрған, сол жерде жа трибунада халыққа сөздер айтылып, пікірлер айтылып, сол жерге жиналып, сол жерде үлкен іс-шаралар өтетін. Ауылым алтын бесігім. Бүгінде осы ауылда мыңға тарта түтін қалған. Қоссайдың қойнауында орналасқан ауыл кенге бай өлке. Қорғасынның құты болған жер. Қазақстаннан шыққан 10 оқтың 9-ы осы Ашсайдан шыққан. Кешегі тынымсыз жұмыс істеген зауыттардан бүгінде қираған қаңқалар ғана қалған. Жер асты қойнауындағы шахталардан іркес-тіркес шыққан вагондары бүгінде ауыл ақсақалдарының аңыз әңгімелеріне айналған. Солардың бірі 40 жыл бойы Ашсайдың шахтасында қызмет атқарған Бекболат ақсақал. Ашсай деп қойған. Ашсай емес, аша. Аша сай. Ал енді мен сияқты бір кәрия ілгеріде қой бағып жүріп, анау бетте сол жерде қой бағып отырып, таяғымен бүйтемін, мынау осы чылт-чылт-чылт-чылт етеді дейді. Ай, бұл немене бұл еді? Таяқ шықса болды жылтырайды, таяқ шықса болды жылтырайды. Жаңағы шамал жер қазған, қазбұрақ, ай, бұл көрейші, алтын ма бұл енді деп бүйтіп ұстап алып қараса, жаңағы жалт-жылт-жалт-жылт етеді дейді, жаңағы көз алады дейді. Соныменен жұдықсай біреусін алып алып кешке жақын малдан үйіне келеді, үйіне келіп кемпір-кемпір не? Ой, мен өстіп алтын тауып алдым мен.
Ano aman balak diye geçiyordu. Söyledim altın tavuğu vardı mı söyledim. Oy, sen de birden kena ayta veriydi. Kesin kayaktan altını ol. Birden bir oge, birden bir oge yesdik. Oysa pelinşe degen kare, oysa aşağıdan altın tavuğu vardı. Altın çıktı, yerin betine çıktı. Baylık sonuca altın deyip. Sonra ben ya özlerim şakta bir günde sonra ya, deydi men estip alıp düşer çıkıp gelip. Ya kariyaga yol kaldı oy. Көке өсіп бізді апарасыз ба, қай жерден мына затты алғаныңыз дейді. Ой шырағым көп бұл, үйіліп атыр дейді. Ертіп барып жаңа жерден жаңалар қарып таң қалған ғой. Таң қалып содан барып шыққан осы әшейіміздің қорғасынымыз. Елді тентегімен телісінен емес, ерімен серісінен таны деген. Сондай азаматтардың қатары Ашсайда да бар. Бүгінде ауылдың дамуына үлес қосып жүрген ерлер некен саяқ. Осы аймақтың гүлденуіне ат салысып, балабақша ашып, 20 шақты адамға жұмыс орнын қамтамасыз отырған кісілерге ауыл әкімі өз ризашылығын білдірді. 2020 жылы инвестиция тартып, өзі Ашсай ауылынан туып өскен азаматымыз, ағамыз осында Қалдыбай Абылайхан деген ағамыз осы елге келіп, балабақшаны жаңартып, қазіргі таңда балабақша ашылып, 120 балаға дейін осы арада балдарды балабақшада қамтылып отыр. Әрине бұл Ашсай елінде құйылған инвестиция көлемі 30 миллион көлемінде шықты қазір. Осы жерде әдемі бір сөз еске түседі. Жақсылық үшкен бір ағамыздың айтып кеткен сөзі бар. Қазақстанда 5000 ауыл болатын болса, 5000 азаматымыз шығып сол ауылды жаңғыртса, бізге бір үкіметтен немесе басқадан бір қол ұшын керек жоқ. Өйткені біздің сондай жомарт азаматтарымыздың арқасында ауылдарды дамытуға болады деген. Биыл да 2021 жылғы Ашсай ауылында болып жатқан өте бір керемет жаңалық. Бізде 2001 жылғы түлектер, 1984 жылғы туып өскен осы Ашсай ауылының азаматтары жиналып, солардың еске алу, мәңгілік алу памятнигіміз шамалы ескі қалыпта тұр еді. Осы бірінші мәселе осыны кеше 9 мамырға дейін жөндеп, реттеп, мынау біраз нәрселер жаңартылып, жастардың мынау болашаққа деген өздерінің патриоттық сезімдерін көрсетіп, мынау осы мәңгілік алауды жаңартып, шамалы ретке келтіріп берді. Және өте бір қуанышты жағдай, балаларға бір қуанышты көңіл күй сыйлаған жағдай болды біздің Ашсайда биылғы. Сол 84-ші жылғы Жамбыл Жабаев атындағы 7-ші мектептің түлектері балалар ойын алаңшасын аллеяға шамалы реттеп берді. Жаңадан заманауи қазіргі талапқа сай ағаштан, кепкен ағаштардан жасалынған арнайы өздері заказ беріп, солмен қазіргі таңда балаларға пайдалануға кеше осы бір апта бұрын 25 май күні, мамыр күні балаларға осы пайдалануға берілді. Өте қуаныш сәті орын алды. Әрине бұның бәрі елбасының айтқан рухани жаңғыру болашаққа бағдар атты мақаласындағындай туған жерге тағзым деп мынау жастардың келіп қазіргі таңда ауылды көркейтуіне, ауылдың дамуына қосып отқан өте орасан зор үлестерінің бірі деп есептейміз. Аядай ғана ауылдың жай күйі міне осындай. Халық қым-қуыт тіршілігін осылай кешіп жатыр. Бүгінде мұндағы зауыттар мен тастан қалаған тас сарай қорғандары ескерткіш табиғи туризмге айналып келеді. Тас сарай қорғандарында табиғат салған Бауыржан Момышұлының бейнесі бар мүсін тұр. Басында қарап сену қиын болды. Содан кейін анықтап қарасақ, мұндерін киген қолбасшының бейнесі анық көрініп тұрды. Жұмбаққа толы мекен, тасты бейнелер мен ескерткіштер әлемі дерсіз. Қойнауы кенге толы Кентау қаласы халқын құтқа бөлеген ерекше мекен. Өткенге кері шегініш жасап, Кентау қаласының тарихына ой жүгіртсек, Ашсай қорғасын мырыш кен орнын игеру мақсатында Хантағы мен Мырғалымсай жұмысшылар поселкілері негізінде құрылған. 1955 жылы 1 тамызда Мырғалымсай ауылын Кентау деп өзгерту туралы жарлық шықты. 1971 жылы қаланың бас даму жоспары бекітіліп, оған сәйкес Кентауда 4-5 қабатты үйлер тұрғызыла бастайды. Кезінде қала кеңістік кезде бұл өндірістік қала тұрған. Өндірістік қала дейтініміз айтып кеткенімде Ашпалиметал комбинатында 15-ке жуық 15 мың халық жұмыс жасады. Бірнеше цехтар, рудниктер болды. Қаланың
градообразды ушеп предприятие дейміз ғой, сондай мекеме болды. Осы қаланың тіршілігін барлығын қамтамасыз еткен. Сонымен қатар қалада трансформаторның заводы жұмыс жасады, экскаваторның заводы жұмыс жасады. Мына олардың бәрі осы Қазақстанда емес, Средней Азиядағы сол кездегі единственный былай біркелкі заводтар, мекемелер еді. Одан басқа қалада Трес Мұрғалымсай Свинестрой деген үлкен Трес бар тұрған. Ол мына құрылыс Тресі. Осы қаладағы бүкіл мына ғимараттар, мына көп қабатты үйлердің бәрін салған сол Трес. Және Золото Шахта Проходка деген Трес бар еді. Ол шахта құрылысындағы жұмысын жасайтын сондай Трес еді. Міне сондай өндіріс орындарынан, ошағынан қала құрылып, ары қарай міне бүгінгі күнге дейін келе жатырмыз. 1999 жылы тұрғындар саны 55521 адам болса, 2009 жылғы санақ бойынша 57121 адамды құрады. 2020 жылғы санақ бойынша қала тұрғындары 68669 адамға жеткен. Жергілікті жердегі этностық топ бойынша ұлттық қазақтардың үлесі 56.86% болса, өзбектердікі 39, ал өзге ұлт өкілдері 0.64% құрайды. Қала алғаш құрылған сәтте орыстар көптеп көшіп келген. Олардан бөлек гректер, немістер, корейлер, шешендер және жапондар келіп қоныстанған. Олар қуғынға ұшырағандардың туыстары мен арттарында қалған үрім бұтақтары. Әсіресе Кентау қаласы кезінде қуғын сүргінге ұшыраған жер аударылып келген жапондықтарға пана болған мекен. Бұл да бір тарихи оқиға. Бүгінде сол қуғын сүргінге ұшыраған жапондықтарға арнап қаладағы кеншілер саябағында арнайы ескерткіш тақтайшасы орнатылған. Қазақстан Республикасының мынау сыртқы істер министрлігінің өкілдері бастап келген үш үлкен автобуспен сол мынау Жапон халқының ардагерлері келген. Барлығы осы мынау өздерінің ата-бабаларына тағзым қылып келіп осы жерде болып, екі үш күндей болып осы жерде болды. Осы жерде үлкен жаңағы митинг болып, бас ию, тағзым ету, гүл шоқтарын қою рәсімі дегендей пікір алмасу өтіп, осы кеншілер саябағында комбинат, Ашпалиметал комбинатының тұсында құрылып, бұл жерде уақытысында не деген керемет үлкен халықтың осы жерге қай уақытта да келсе де келіп демалатын орны болды. Осы жерде халық білет, біз қатарлы, бізден үлкен буындар, осы жерде мынау ар жағында су ағып жатып, сол суда үлкен тоған сияқты суда аққулар жүрген кез болған. Үшеде аққулар, соны халық кеп аққуларды көріп тамашалайтын тұрған. Кішкене қайықтар болатын болған, соған серуен дейтін тұрған. Және де осы жерде кино көрсетіліп, басқа да жастарға өзі би алаңы бар, концерттік алаңдар, басқа да сауда саттық орындардың бәрі осы жерде жұмыс жасады. Кентау қаласында аты КСРО-ға әйгілі болған тау кен орындары, трансформатор зауыты, экскаватор зауыты құрылды. Кентау қаласының мәдени ошақтары мен басқа да ғимараттардың салуына үлес қосқан азамат Сақ Мәуленқұлов. Сақ Мәуленқұлов кеңестік және қазақстандық даңқты ардагер кенші. Тау кен саласындағы жаңа технологияларды енгізуге өз үлесін қосқан КСРО өнертапқышы. Қазақ КСРО-ның еңбек сіңірген құрметті кеншісі болған. Бұл кісі кішкентайынан еңбекқор болған, 15 жасынан жұмысқа кірісіп, Ұлы Отан соғысы кезде 1941 жылдары Ұлы Отан соғысқа тамақ тасып, көптеген еңбектері сіңген. Сақ Мәуленқұлов мырза, осы біздің атап айтар болсам, өзіміздің Кентау қаламыздағы музейдің көркеуіне көптеген үлесін қосқан, осы мұражайымыздың, музейіміздің ашылуына себепкер болған осы кісінің арқасында көптеген экспонаттар жиналып, өзім осы әлгінге шейін осы Кентау қалалық музейінде жұмыс жасап отыр. Кентау қаласы Қаратау бөктерінде орналасқан. Кентау аты аталып тұрғандай кен мен қазба байлықтың жері. Бұл мекен кезінде кеншілердің құт мекеніне айналған шаһар болған. Кен өндірісі қызу жұмыс атқарып тұрған уақытта қала көркейіп дамыған. 1927 жылы өзіміздің Ащысайда кен өндіру процесін қолға алып, сол жерде кен өндіру процесі басталады. Сол ең алғашқы кен өндіру кезіндегі шахтада қолданған бұйымдар осы жерде көрсетілген. Атап айтар болсам, мына жерде мыналарды карбитка деп аталады. Карбитка дегеніміз жер астындағы майшам, жарық беретін майшамдарымыз. Мына басына киген каскасы, мына жерде қысқыш, мына жерде лом, мұны көріп отырсыздар. Мынау тас қашағыш, осы тасты тасқа қойып, ұрып алған қазба байлықтарын алып, арқылы құрамында не бар екенін біліп отырған. Ал мына көрініске келетін болсақ,
Өздеріңіз көріп отырсыздар, бұл жерде ең алғашқы кең өндіру процесі көрсетілген, иә? Мына жердің беті болса, мына жердің асты. Осы жердің астында ең алғашқы шахтада адамдар жұмыс жасаған кезде, ең алғашқы кезде көріп отырсыздар, ағаштан крепітілген. Мына жерде адамдар өздері жұмыс жасаған, мына жерде аттың көмегімен тапқан жанде осы кең орындарын аға шелекке салып, аттың көмегі арқылы жоғарыға шығарып отырған. Оны Түркістанға түйеге артып Түркістанға, Түркістан арғарай, Чимкент заводына барып өңдейтін болған. Қалада мәдениет сарайы, орталық кітапхана, саябақ, кинотеатр, Кентау шұғыласы, Кентау атты қалалық газеттері жергілікті Икар теледидары жұмыс істейді. Кентау қаласында халықаралық Қазақ-Түрік университетінің экология, медицина факультеттерінің бөлімдері, музыка, көркем сурет, спорт, дарын мектептері, кәсіптік техникалық мектеп, Тау-кен металлургия колледжі, агроколледж, Кентау көп салалы колледж бар. Бір әріп үйреткен ұстазыңа 40 жыл сәлем берді өскен елдің ұрпағымыз. Кентау қаласында ұстаздарға деген құрмет ерекше. Оның дәлелі ретінде қаланың қақ ортасында орналасқан ұстаздар аллеясы айқындап тұр. Мұғалімдер аллеясының авторының айтуынша, бұл идея 2005-2013 жылдары Кентау қаласының мұғалімдері республикалық, облыстық білім беру жарыстарында бас жүлде иеленіп, үздіктердің қатарында жүрген. Содан қаланың ішінен осындай аллея салу ойына келген. Кейіннен идея авторы Нұрлыхан Еламанұлы жергілікті білім беру басқармасының басшысымен бірге паркке қойылатын эскиздердің нұсқасын жасап шыққан. Аталған жоба жергілікті басқарма басшыларының оң шешімімен Кентау қаласының әкіміне ұсынылып, ұстаздар аллеясы салынған. Бұның ішінде ұстаздарға немесе мектеп қабырғасында қолданатын нәрселердің бәрі пайдаланған, одан кейін соларды көрсете білдік. Ортадағы мысал айтатын болсақ, мынау балдардың ойнайтын ойын орны, оның өзі мысал айтақ, скрепка, линейка, тағы да жаңағы өшіргіш, мына қаламдар, мына скамейкелер көріп отырсыздар. Даже мынау лампалардың өзі кәдімгі ручка қолданатын, оқушылар, ұстаздар қолданатын. Мына жерде мысал айтақ, қарайтын болсаңыздар, алдарыңызда мынау физика элементтері, качелі градусникпен қойып қойған. Жалпы идеяның тарихын, ұстаздық қызметтің тарихын бастайтын мына артымыздағы тұрған сиясауат пен құрсауық. Ол енді сол негізгі идеяның бастамасы. Жалпы алдағы тәуелсіздіктің 30 жылдығына үлкен келесі екінші жартысын толықтырып, ұстаздар аллеясы деген жазу түсіп, салтанатты ашылуы болып қойған. Былтырғы жылы облыс әкімінің орынбасары Асана күніне орай келіп, кішігірім ашылу жасаған, бірақ үлкен ашылуын сол тәуелсіздіктің 30 жылдығына үлкен сый ретінде қалаға тартпақшымыз. Қазақы қаймағы бұзылмаған Кентау қаласы талай дарабоз дүлдүлдерін шығарған мекен. Солардың қатарында республикаға танымал өнер қайраткерлері Райымбек Сейтметов, Сейдолла Байтереков, Әшірбек Сығай, Асанәлі Әшімов сынды саңлақтар. Бұл аймақ бүгінде Түркістан облысының ішіндегі гүлденіп, қайта түлеп келе жатқан қаланың бірі. Қойнауы, кенге толы, Қаратау бөктерінің арасы кенге ашылсын. Қазынасы мол, жеріміздің берекесі артып, жарқырай берсін. Себебі Кентау, Қаратау тәжі. Мұхтар Әуезов.